Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін біз ақпараттық қауіпсіздік жүйелері мамандық студенттеріне арналған жүйелерді модельдеу пәні бойынша дәріс курсын жалғастырамыз. Дәрістің бұл курсы ақпараттық қауіпсіздік технологиялар кафедрасында оқылады. Дәрісті оқитын техникалық ғылымдарының кандидаты, ақпараттық қауіпсіздік технологиялар кафедрасының доценті Даненова Гүлмира Төлендиевна. Дәріс тақырыбы. Микромодельдеу. Соңғы элементтердің екі өлшемді әдісінің вариациялық орындалуы. Дәріс мақсаты. Жылу өткізгіштік есебі мысалында соңғы элементтер әдісінің вариациялық тәсілін зерттеу. Дәріс жоспары. Микромодельдеу аймақтық тапсырмалардың жалпы тұжырымы. Макро және микро деңгейлі объектілердің жуық модельдерін құру. Соңғы элементтердің екі өлшемді әдісінің вариациялық тұжырымы. Жанышқы көз элементтерінің өзара әрекеттесуінің байланыс мәселесін шешу. Геометриялық модель, дискреттік модель, құрылымның кернеулі деформацияланған күйі, осьтің баламалы кернеулері және байланыс кернеуінің суреттерін осы слайдтан көре аласыздар. Бағдарламалық жүйелерде орындалатын талдаулардың әртүрлі түрлері, әртүрлі әсер ету кезінде өнімнің математикалық мінез құлқының математикалық моделін жасауға классикалық инженерлік тәсілдерге негізделген. Модельдеу мәселесінің соңғы элементтік тұжырымында зерттелетін аймақ түйіндердің соңғы санымен өзара байланысты шектеулі соңғы элементтерге бөлінеді. Математикалық модельдердің теңдеулерінің қажетті айнымалылары бұл қозғалыстар, бұрылыстар, температура, қысым, жылдамдық, электр немесе магнит өрістерінің потенциалы. Бұл айнымалылар түйіндердің еркіндік дәрежесін анықтайды. Олардың нақты мазмұны осы түйінмен байланысқан. Мысалы, әр элемент үшін беріктік анализінің есептерінде оның түйіндерінің еркіндік дәрежесін ескере отырып, масса, қаттылық немесе жылу өткізгіштік және қарсылық немесе нақты жылу сыйымдылығы матрицалары құрылуы мүмкін. Қазіргі уақытта бүкіл жүйенің күйін анықтайтын еркіндік дәрежелерінің жиынтығы толқын фронты деп аталады. Ол белгісіз айнымалылар қарастырылып отырған жиынтыққа енгізілгенде немесе одан шығарылғанда кеңейе немесе тарыла алады. Толқындық майдан барлық элементтер арқылы өтіп барлық қажетті айнымалыларды есептегеннен кейін алынған нәтижелерді талдап, зерттелетін өнімнің мінез құлқы туралы
гипотезалар жасауға болады. Соңғы элементтер талдауларын жүзеге асыратын әрбір бағдарлама қолданылатын элементтер жиынтығын сипаттайды. Элементтердің жиынтық және функционалдық қасиеттері неғұрлым кең болса, сол немесе басқа бағдарламалық пакеттің мүмкіндіктері соғұрлым көп болады. Белгілі бір пакеттер кітапханаларының мүмкіндіктерін салыстыру міндеті қойылмаған, және осы кітапханалардың элементтері ажырататын барлық мүмкіндіктерді сипаттау мақсаты қойылмаған. Осы және басқа да көптеген ақпаратты арнайы әдебиеттерден табуға болады. Соңғы элементтер әдетте мақсатына қарай топтастырылады. Мысалы, стационарлық және стационарлық емес жылу алмасу элементтері, тұтқыр серпімді және пластикалық материалдарды панделдеуге арналған элементтер, сұйық және газ ағындарының қозғалысын талдауға, гидроаэромеханика, акустика және арналардағы орта ағындарының есептерін шешуге арналған тұтас орта элементтері, статикалық және динамикалық кернеулерді есептеуге арналған элементтер, жылу және электр әсерлерін қамтитын талдауларға арналған элементтер, уақыт өте келе өздігінен өзгеретін магнит өрістерін талдауға арналған элементтер. Талдаудың екі немесе одан да көп түрлерінің нәтижелерінің өзара әсерін ескеретін есептеулер үшін байланысты есеп элементтері. Сызықтық емес контактіні модельдеуге арналған элементтер. Аралас, матрицалық, беттік және тағы басқа элементтер. Соңғы элементтер екі өлшемді, яғни 2D, немесе үш өлшемді, 3D қойылымда тапсырмаларды ресімдеуге арналған. Элементтердің графикалық қарабайырлары түйін, байланыс және бет. Элементтер сызықты немесе сызықты емес болуы мүмкін. Сызықты емес элементтер сенімді нәтиже алуға мүмкіндік береді. Талдаудың соңғы элементіне арналған кешенді шешімдер. Статикалық талдау, динамикалық талдау, сызықтық емес талдау, жылу беруді талдау, оңтайландыру және шаршауды талдау. Соңғы элементтік талдау үш негізгі кезеңнен тұрады. Біріншісі – бастапқы дайындық. Яғни процессорға дейінгі дайындық. Екінші – шешімдерді қабылдау. Және үшіншісі – модельдеу нәтижелерін өңдеу. Яғни процессордан кейінгі өңдеу. Инженер бірінші кезеңде шешетін міндеттердің ішінде өнім моделін құру, тор моделін құру, тор моделінің сапасын бақылау және оны өзгерту, мәліметтерді және шектеулерді анықтау. Инженерлік талдауда модельдердің үш түрі бөлінеді. Олар геометриялық, есептеу және тор. Геометриялық модель әдетте машина жасау бұйымының моделі, немесе оның бөлігі болып табылады. Есептеу моделі – бұл талдау үшін қолданылатын жеңілдетілген геометриялық модель. Көбінесе бұл модель талдаудың ажырамас бөлігі болып табылады. Геометриялық модельді жеңілдету немесе идеализациялауға оның талдау нәтижелеріне айтарлықтай әсер етпейтін элементтерін алып тастау арқылы қол жеткізіледі. Тор моделі бұл есептелген модельге созылатын түйіндер мен элементтер жиынтығы.
Жоғарда айтылғандай геометриялық және есептік модельдер әдетте қатты күйдегі және беттік модельдеу арқылы құрылыс кезеңінен жасалады. Тор моделін құру. Әмбебап бағдарламаларда торды құрудың бірнеше әдісі бар. Мысалы, ANSYS бағдарламасында экструзия реттелген тор құру, еркін тор құру және бейімделу әдістері қолданылады. SEMSafe бағдарламасында аталған әдістерден басқа арқалықтар, Delaunay, Voronoi, Pavior және тағы басқа әдістері қолданылады. Экструзия негізді белгілі бір бағытта жылжыту немесе берілген осьтің айналасында көлденең қиманың айналуы арқылы тордың үш өлшемді моделін құру әдісі. Бұл әдіс өнімнің байланыстырылған есептік моделін пайдаланбай тор үлгісін жасауға мүмкіндік береді. Экструзия әдісінің бір өлшемді элементтерді, екі өлшемді элементтерді және үш өлшемді элементтерді жасауға болады. Сонымен үш бұрыш пентагон, ал төрт бұрыш алты бұрыш жасайды. Экструзия салынған негіз түйіндерден немесе бір және екі өлшемді элементтерден тұруы мүмкін. Негіз ретінде бұрын жасалған бүкіл тор моделін де қолдануға болады. Экструзия нәтижесін келесі экструзияның негізі ретінде пайдалануға болады. Мысалы, бір өлшемді элементтің экструзиясының көмегімен екі өлшемді элемент алынады. Оны үш өлшемді элементтің экструзиясының негізі ретінде пайдалануға болады. Реттелген торды салу кезінде алдымен есептеу моделін қарапайым геометриясы бар бөлімдерге бөліп, тор моделінің сапа шектеулері мен өлшемдерін енгізу керек. Содан кейін тор құру бағдарламасын бастау керек. Тор 6, 4 және 3 бұрышты элементтерден тұруы мүмкін. Мысалы, Павиор әдісі торды негізінен 4 бұрыш түрінде құруға арналған. Оны алдын ала есептеу үшін қолдануға болады, өйткені тор көбінесе сапасыз болады. Үш бұрышты торды алу үшін бағдарлама алдын ала анықталған шектеулер мен тор моделінің сапа өлшемдерін қолдана отырып, реттелген торды қолдануға арналған дизайн моделінің аймақтарын анықтайды. Содан кейін павиор немесе кез келген басқа әдіспен алынған төрт бұрышты тор үш бұрышты элементтердің торына айналады. Бұл жағдайда жоғары сапалы үш бұрышты торды салу үшін Delaunay Voronoi әдісін қолдануға болады. Соңғы кезеңде тордың жеке бөліктері бірыңғай тор моделіне жиналады. Реттелген торды құру әдісі ең көп таралған әдістердің бірі болып табылады және есептелген модельді қолдануға негізделген. Әр түрлі талдау бағдарламаларында еркін торды құрудың арнайы құралдары бар. Олардың көмегімен оны өте күрделі геометрия моделіне тікелей қолдануға болады. Еркін торды үш бұрышты, төрт бұрышты және тетраэдрдік элементтерден салуға болады. Еркін тор генераторлары тордың сапасын басқару функцияларының кең жиынтығына ие. Мысалы, ANSYS бағдарламасы модель бетінің қисықтығын және оның нақты геометриясының ең жақсы көрінісін ескере отырып, элементтер торын құруға мүмкіндік беретін соңғы элементтің өлшемдерін талдау алгоритмін жүзеге асырады. Тетраэдр торын құру әдісі үш бұрыштарға негізделген үш өлшемді элементтердің жасау үшін пайдалы. Екі өлшемді торды пайдаланатын негізгі геометриясында бос ашық беттер болмауы керек. Алдын ала тордың сапасы тексеріледі. Атап айтқанда, пайдаланушыға ашық емес элементтер мен сәйкес келмейтін бағдарлар анықталады және ұсынылады. Адаптивті тор құрылысы есептеу моделін жасап, шекаралық жағдайларды орнатқаннан кейін ақырлы элемент тор жасалады. Содан кейін талдау жасалады. Торды іріктеу қатесі бағаланады. Содан кейін тордың өлшемі өзгереді. Процесс қате мәні берілгеннен аз болғанға дейін немесе итерация саны рұқсат етілгенге дейін
жалғасады. Жыныстарының өңделген массивінің кернеулі деформацияланған күйін есептеу. Бұл слайдта тау массивінің учаскесін көруге болады. Және де X осі бойынша деформациялар мен Y осі бойынша деформациялар. Әмбебап талдау бағдарламалары суперэлементтер әдісі мен субмодель әдісін қамтитын тор модельдерін қалыптастырудың қосымша мүмкіндіктеріне ие. Суперэлементтер әдісіне іргелес элементтердің бір бөлігі бір балама элементке түседі. Суперэлемент кез келген түрдегі бірлескен элементтерден құрылуы мүмкін. Бірақ бұл жағдайда суперэлементтің әрекеті сызықтық емес элемент оның құрамына енгізілген жағдайда да сызықтық деп есептелетінін ескеру қажет. Ұқсас жеңілдетулерді есептеу моделімен де жасауға болады. Өнімнің есептеу моделінің қарапайым бөлімдері бір соңғы суперэлемент жасалатын домен ретінде қарастырылады. Бұл тәсіл матрицалық тығыздауға негізделген. Оның көмегімен қаттылық, яғни өткізгіштік, масса, нақты жылу, және қарсылық сияқты параметрлер еркіндіктің жетекші деңгейлеріне келтіріледі. Супермодель әдісі шешім уақытын қысқартады. Дайындық кезеңінде бір жағынан дұрыс шешім қабылдау үшін, екінші жағынан көп ресурстар мен уақытты жоғалтпау үшін талдау міндетін тұжырымдау өте маңызды. Сондықтан инженер алдымен үлкен торты жасауға тырысуы мүмкін. Өйткені бұл жағдайда мәселенің шешуге аз уақыт кетеді. Алайда үлкен тормен жұмыс істеу маңызды физикалық құрылыстардың жоғалуына әкелуі мүмкін. Модельдеудің тиімділігін арттыру үшін субмодель әдісін қолдануға болады. Бұл әдістің мәні келесідей. Өз жұмысының тәжірибесі бойынша инженер геометриялық модельдің қай бөліктерінде жоғары кернеулер, ток тығыздығының өзгеруі, температураның секіруі және тағы басқа пайда болатынын біледі. Енді ішкі модельдер әдісінің бүкіл тор үшін талдау жасай аласыз және тек таңдалған аймақ үшін егжей-тегжейлі талдау жасай аламыз. Бұл әдістің маңызды ерекшелігі бастапқы тор моделінің реакциясы негізінде ішкі модель үшін шекаралық жағдайларды анықтау мүмкіндігі. Ансис бағдарламасында мысалы өрескел модель үшін шешім нәтижелерін қолдана отырып, субмодель шекараларында еркіндік дәрежесінің тиісті шектеулерін анықтауға және оларды субмодельді талдау кезінде қолдануға болады. Бүкіл модельді талдауды қайталау қажет емес. Субмодель әдісін қолдану келесі артықшылықтарды береді. Үлкен және ұсақ торлары бар модель аймақтары арасында қиын ауысуды жүзеге асыру қажеттілігі алынып тасталады. Жобаға енгізілген жергілікті геометрия өзгерістерінің әсерін зерттеу бүкіл модельді қайта талдаусыз жүзеге асырылады. Ерекше назар аударылатын аймақтарда егжей-тегжейлі нақтылауды талдау басталғанға дейін осы аймақтардың орналасқан жері туралы ақпарат болмай-ақ орындауға болады. Кіші модельдердің көмегімен қарастыруға болатын геометриялық ұсақ бөлшектерін сипаттауға қажеттілігі алынып тасталады. Және де пайдаланушы өрескел модельдің қабық элементтерінен қатты күйдегі ішкі модельдерді жасай алады. Тор моделінің сапасын бақылау және оны модификациялау. Талдаудың әмбебап бағдарламаларында тор модельдерінің сапасын бағалаудың кең мүмкіндіктері және оларды өзгерту әдістерінің кең спектрі бар. Тордың сапасын интерактивті және пакеттік режимде көзбен бағалауға болады. Көрнекі бақылау процесінде монитор экранында көрсету мүмкіндігі бар.
Біріншіден кез келген үлгі түрі, яғни геометриялық есептік немесе тор. Екіншіден тораптар мен элементтерді нөмірлеу. Үшіншіден шекара тораптары немесе байланыс. Төртіншіден 2D элементтердің немесе 3D элементтерінің сыртқы жиектерінің бағдары. Және бесіншіден бүкіл тор моделі, оның элементтері, байланыстары және түйіндері. Графикалық элементтер рамка түрінде ұсынылуы мүмкін. Беттерді толтыру тек бөлімдердің шекараларын көрсету арқылы. Бағдарламаның жұмысын пакеттік режимде басқару үшін тор сапасының критерийлері, оның геометриясына шектеулер бар файл құру қажет. Критерийлер мен шектеулердің жиынтығы бүкіл тор моделінің немесе оның жеке элементтерінің өлшемдерін, олардың пішінін, шекаралары мен элементтер топтарының байланысын, 2D немесе 3D элементтерінің салыстырмалы ұзаруын, көлбеу бұрышын, конусын, геометриялық объектілер арасындағы бұрыштың көлемін, элементтің деформациясын, түйіндердің бірдей нөмірлерінің болуын, түйіндер тобының жабылуын және элементтердің бағдарлануын бақылауға мүмкіндік береді. Критерийлер мен шектеулерді есептеудің бірнеше мысалдары келтірілген. Сонымен 2D және 3D элементтерінің салыстырмалы ұзаруы элементтің ең үлкен және ең кіші байланыстарының ұзындығын бөлу арқылы болады. Элементтер аз мәні осы шамада жатыр. Бірлікке тең қатынас, тең жақты элементтерді сипаттайды және өте жақсы. Төрт бұрышты элементтердің көлбеу бұрышы келесіде тексеріледі. Төрт бұрыштың қарама-қарсы жақтарының ортасы сегменттермен байланысады және осы сегменттер арасында ең кіші бұрыш болады. Идеал көлбеу бұрышы 90 градусты құрайды. Ол тік бұрышты, төрт бұрышты сипаттайды. 2D элементінің әдепкі бағыты бастапқы геометриялық элементпен бірдей. Сондай ақ тордың сапасын басқару элементтері, элементтің өлшемі, шекара сызығының бөлінуі, берілген геометриялық нүктелердің айналасындағы өлшемдер, шекаралардан алыс созылу немесе сығылу коэффициенттері, сызықтық шектеулері және қатты нүктелерді орнату мүмкіндігі сияқты параметрлерді бақылауға мүмкіндік береді. Соңғы элемент торын модификациялау интерактивті де, пакеттік режимде де жүргізілуі мүмкін. Әртүрлі графикалық примитивтерді визуациялау кең мүмкіндіктері және қол жетімді редакциялық құралдары қолдануға қажет болған жағдайда қолмен өзгертуге мүмкіндік береді. Дегенмен бұл режимнің тиімділігі төмен. Торды өзгертудің негізгі режимі пакеттік режим. Бұл жағдайда торды тегістеудің әртүрлі алгоритмдері, түйіндер мен элементтердің атрибуттарын өзгерту, элементтердің пішінін тегістеу және жақсарту. Және тағы басқа қолданылады. Мысалы, түйіндерді біріктіру процедурасы тор моделін оның түйіндерін бір түйінге біріктіру арқылы өзгертуге мүмкіндік береді. Олардың арасындағы қашықтық белгіленген мәннен аз. Осылайша, гетерогенділіктің аз саны және байланыстардың дәйекті ұзындығы бар жаңа тор моделі пайда болады. Бағдарламалар есептеу және тор моделінің элементтерінің сәйкестігін бақылауды жүзеге асыра алады. Соңғы элементтердің орнын енгізе, алып тастай және өзгерте алады. Осылайша жоғары сапалы тордың пайда болуын қамтамасыз етеді. Деректер мен шектеулерді анықтау. Алдын ала дайындық кезеңінде енгізілген бастапқы талдау деректерді пакеттің мәліметтер базасының бөлігі болады. Мәліметтер базасының мазмұны элементтердің көптеген түрлері, материал қасиеттері, түйін параметрлері, жүктемелер және тағы басқа болып табылады. Олар сәйкесінше топтастырылады және осы топтарға идентификаторлар тағайындалады. Қажетті деректерді таңдау монитор экранына есептеу моделінің графикалық примитивтерін көрсету арқылы немесе соңғы элементтер топтарының идентификаторларын, материалдар түрлерін, түйіндер мен
элементтерді және тағы басқа пайдалану арқылы жүзеге асырылады. Мысалы, шекаралық шарттар дерекқордан шақырылып, жеке түйіндердің немесе элементтердің нөмірлері емес, модель геометриясын қолдана отырып өңделуі мүмкін. Өнім материалдарының қасиеттерін сипаттау үшін, қажетті талдау түрін орындау үшін қажетті параметрлер қолданылады. Сонымен беріктік талдауына серпімділік моделі, яғни Юнг моделі, берілген температурада жылу кеңею коэффициенті, Пуассон коэффициенті, тығыздық үйкеліс коэффициенті, ығысу моделі, ішкі үйкеліс коэффициенті ескеріледі. Жылу анализін жүргізу үшін нақты жылу сыйымдылығы, энтальпия, жылу өткізгіштік коэффициенті, конвективті жылу беру коэффициенті, қара түс дәрежесі және тағы басқа. Материалдардың қажетті параметрлері тиісті тапханаларда бар. Қасиеттер тұрақты, сызықты емес, немесе температураға байланысты болуы мүмкін. Деректер базасындағы бар материалдардың тізімі жаңа материалдармен толықтырылады. Дәнекерленген пластиналардың кернеулі деформациялық күйін есептеу. Көлемді серпімді пластиканың есепті шешу кезеңдері. Бірінші кезең – тұрақты температуралы электродтың тігіс бойымен қызғалуы. Екінші кезең – пластинаны бөлме температурасына дейін салқындату. Дәнекерлеу кезіндегі температура өрісінің графикалық картасы. Келесі сурет – салқындатылған пластинаның баламалы кернеуі. Және салқындатылған пластинаның баламалы деформациясын көре аласыздар. Мәселенің нақты нұсқасын есептеуге жібермес бұрын, талдаудың кірістерін олардың таңдалған мәселені шешу әдісіне және шешуші опцияларының параметрлеріне сәйкестігін тексеру және растау жүзеге асырылады. Осы мақсаттар үшін әдетте көптеген контекстке тәуелді мәзірлер қолданылады. Мысалы, талдау ортасының мәзірі шешілетін мәселе туралы жалпы ақпаратты көрсетеді және талдау түрін, таңдалған шешім түрін, модель өлшемін, шешім әдісін және тағы басқасын сипаттайды. Белгіленген жүктемелердің топтары деректерді дайындау сатысында қалыптасады. Топтың өз аты бар. Тексеру барысында тиісті мәзірді қолдана отырып, топқа қажетті жүктемелерді қосуға болады. Содан кейін келесі әрекеттерге көшуге болады. Жұмыс каталогын таңдау. Яғни шешім нәтиже файлы мен уақытша файлдарды құрайтын каталог. Есімдерді таңдау. Бұл атау шешім барысында жасалған барлық файл атауларының префиксі ретінде қолданылады. Талдау қадамын таңдау. Яғни қадамды әрқашан өзгертуге болады. Жүктемелер тобын таңдау. Келесі диалог терезесінде есептеу кезеңде қолданылатын айнымалы параметрлерінің мәндерін өзгерту. Жад шешуге бөлінген жад көлемі. Қашықтағы түйін есептеу үшін қолданылатын компьютердің атауы. Егер бұл параметр көрсетілмесе, онда жергілікті есептеу машинасы қолданылады. Қашықтықтағы жад файлдарды есте сақтайтын орын. Және де орындалатын каталог таңдауға шешушіге жол. Егер болжамдар орындалмаса, есептеу шарттарын өзгертуге болады. Бұл опцияларға мыналар кіреді. Компьютердің жетекші есептеуішінің атын қайта тағайындау. Дискіні немесе каталогты тағайындау. Онда шешуші өз нәтижелерін сақтайды, өткені есептеу айтарлықтай дискілік кеңістікті қажет етеді. Дискідегі жад көлемінің мақсаты. Жадтың ең аз мөлшерін тордың өлшемімен анықталады. Жадтың
үлкен мөлшері есептеуді едәуір жылдамдатады. Талдау деректерін көрсету аяқталғаннан кейін есептеу процесі басталады. Бұл компьютерлік уақытты қажет етеді. Уақыттың жоғалуы көбінесе таңдалған шешушіге байланысты. Әр түрлі даму фирмаларының көптеген шешушілері теңдеулер жүйесін шешудің әр түрлі алгоритмдерін қолданылады. Фронтальды шешушінің қамтитын айқын түрдегі сызықтық теңдеулердің бірлескен жүйесінің нақты шешімін анықтайды. Мысалы, ANSYS бағдарламасының алдыңғы шешімі Rank N деп аталатын алгоритмді қолданады. Ол теңдеулер жүйесін параллель өңдеу қамтамасыз етеді. Livermore Software Technology фирмасының ANSYS, LS, DNA нақты түрдегі шешімі динамикалық процестердің тиімді талдауға мүмкіндік береді. Алдыңғы ертінділерді итеративті шешімдер жасалады. Олар үлкен модельдерді талдауға шешім уақыты мен компьютер ресурстарын қысқартады. Бірлескен сызықтық теңдеулер жүйесін есептеу кезінде итеративті шешушілер конвергентті итерациядан итерацияға жуық шешім береді. Мысалы, ANSYS бағдарламасында 3 итеративті алгоритм қолданылады. Шартты конъюгативті градиенттер әдісіне негізделген Power Solver алгоритмі, Якоби конъюгативті градиенттер әдісіне негізделген алгоритм және ішінара конъюгативті Холески градиенттер әдісінің алгоритмі. Процестің нақты уақыт режимінде өтуі шешушінің ағымдағы бақылау терезесінде көрсетіледі. Бұл терезе мәселені шешуге қажетті жалпы уақытты, сондай ақ кейбір қосымша ақпаратты көрсетеді. Дискідегі бос орын, дискідегі қажетті кеңістік, модельдің беткі ауданы, оның көлемі, массасы, ескерту хабарламалары, немесе қате туралы хабарламалар. Пайдаланушы тапсырманы интерактивті немесе топтық режимде шеше алады. Интерактивті режимде тағайындалған кезеңде деректерді жаңартуды автоматты түрде шешуші жүзеге асырады. Топтық режим жағдайында пайдаланушының процесс барысы туралы ақпаратты ерікті түрде сұрай алады. Есептеулер аяқталғаннан кейін алынған нәтижелер деректер терезесінде көрсетіледі. Нәтиженің шекті мәндері талдау хаттамасының шығыс деректері саласында көрсетіледі. Және де шешуші кез келген мәтіндік редактор аша алатын мәтіндік шығыс файлын жасайды. Бағдарламалық кешендер. Бұл сайтта әртүрлі бағдарламалық кешендерді көре аласыздар. Бірнеше кесте түріндегі шешуші нәтижелер оқуға жарамсыз мәтіндік немесе екілік файлдарға жазылуы мүмкін. Сондықтан нәтижелерді ұсынудың келесі мүмкіндіктері бар. Кернеу, деформация, температура және тағы басқа аудандары геометрия немесе тор түрінде визуализация функцияларымен көрсетіледі. Таңдау, рекомбинация және параметрлерді сұрыптау функциялары кернеу, штамп немесе пиратур тақырыптарының нөлдерінің шекті мәндерін табуға мүмкіндік береді. Кейде инженерлер есеп файлына шешуші нәтиже ретінде кірмеген және математикалық жасау нәтижесінде одан шығарылуы мүмкін мәндерге қызығушылық таныту мүмкін. Оларға қосымша есептеулер тағайындалады. Постпроцессордың кейбір параметрлерін келтірсек. Деформацияланған күйді бастапқы көлемге визуализациялау. Нәтижені көрсету режимі. 10 түске дейін градуэрленген түстерді бөлу. Көк түстен қызылға дейінгі спектр, символдық вектордың тораптардағы бағытталған
немесе пішімі мен түсі тиісті мәннің шамасын көрсететін көпбұрыштар. Сандық параметрлер мәндері элементтің ортасында немесе түйінде орналасқан. Нәтиже мәндерінің графикалық көрінісі. Көлемді қабық, яғни көлемнің сыртқы қабығындағы мәндерді көрсетеді. Мысалы, деформацияны визуализациялау үшін нәтиженің өзгеруін көрсетеді. Оның мәндерін 0-ден максимумға дейін азайтады және арттырады. Екінші жазық қимасы. Геометрияны жазықтықпен кесу және осы қиманы көлемнің ішіндегі кез келген бағытта максималды мәннен минималды мәнге орнына дейін жылжыту арқылы көлем ішіндегі мәндерді көрсету. Үшінші ол беткі патч. Көлем ішіндегі нәтижелерді көрсетеді, ол төменгі шекарадан нәтиженің жоғарғы шекарасына дейінгі мәндерді бейнелейді және бұрмалайды. Графикалық режимдердің кез келген анимациялары. Нәтижелер тізімі. Сандық нәтижелері бар интерактивті терезе. Динамикалық режимде алынған мәндерді өңдеуге мүмкіндік береді. Мысалы, алынған мәндерді реттік сан мен шама бойынша, немесе мәндердің кез келген шекарасында сұрыптауға мүмкіндік береді. Көлемдік элементтер үшін сызықтық статикалық талдауға нәтижелердің қателігін бағалау. Қателер келесі түрде ұсынылады. Бірінші ол абсолюттық қате, яғни параметр бірліктерінде, мысалы қысым. Екінші ол кернеудің салыстырмалы қатесі, процент түрінде береді. Үшінші ол жиынтық қатесі бар элементтердің саны 10%-ден артық. Бұл деректерді талдау шарттарын белгілеу сатысында бақылаудың арнайы параметрлерін қолдану арқылы алуға болады. Тор әдісінің идеясы. Тор әдісін қолдану дифференциалдық шекті есепті функциялардың белгісіз түйіндік мәндеріне қатысты алгебралық теңдеулер жүйесіне азайтуға мүмкіндік береді. Қазіргі уақытта соңғы элемент әдісі автоматтандырылған дизайн жүйелеріндегі аймақтық есептерді шешудің ең танымал әдістерінің бірі болып табылады. Математикалық тұрғыдан алғанда соңғы элементтер әдісі вариациялық айырмашылық тобына жатады. Әдістің тұрақтылығы, конвергенциясы және дәлдігі сияқты маңызды қасиеттерді қатаң дәлелдеу математиканың тиісті бөлімдерінде жүзеге асырылады және көбінесе қиын мәселе болып табылады. Дегенмен, әдісі кеңінен таралды. Міндеттерді шешу үшін тұтас орталар механикасының арқасында өзінің жан-жақты айқын инженерлік нысандандыру және оған кассалық қызмет көрсету жүзеге асыру EMDA. 1965 жылы Boeing Aircraft Co. компаниясының Тернер тобы соңғы элементтер әдісінің кейбір сипаттамаларын қамтитын процедураны сипаттайды. Бір қызығы, ақырлы элементтер әдісі қолданбалы математикада дербес дамыды. 1943 жылы курант минималды потенциалдық энергия принципіне негізделген шешім процедурасын сипаттайды. Бірақ 60-шы жылдары математиктер мен инженерлер бұл әдісті жетілдіруге бірлескен күш салған жоқ. Соңғы элементтер әдісін басқа элементтерге тарату 60-шы жылдардың басында вариациялық тәсіл негізінде жүзеге асырылды. Соңғы 3-10 жылдықта соңғы элементтер әдісінің басқа тұжырымдары қолданыла бастады. Олардың ішіндегі ең танымалдары Галеркин әдісі, ең кіші квадраттар әдісі, түзу әдіс, ғаламдық тепе-теңдік әдісі немесе Оден әдісі. Негізінде тұжырымдамалардың алуан түрлілігіне қарамастан соңғы элементтер әдістерін келесі кезеңдермен сипаттауға болады. Бірінші, мәселенің физикалық саласы кіші топтарға немесе соңғы элементтерге бөлінеді, яғни іріктеу кезеңі. Екінші, тәуелді айнымалы әр соңғы элементте және сондықтан бүкіл аймақта арнайы түрдің функциясымен жуықталады.
Бұл жағдайда осы жуықтаулардың параметрлері кеңнен негізгі белгісіз міндеттер болып саналады. Бұл жуықтау кезеңі. Үшінші жуықтау коэффициенттерін анықтаушы теңдеулерге ауыстыру сызықтық алгебралық теңдеулер жүйесін береді. Оларды шеше отырып, негізгі белгісіздерді табуға болады. Сондықтан мәселенің шамамен шешімін алуға болады. Бұл алгебралау кезеңі болып табылады. Мұндай түсіндіру соңғы элементтер әдісі бойынша есептердің жүргізудің келесі реттілігін анықтайды. Біріншіден шешім саласын дискреттеу. Шешім аймағын соңғы элементтерге бөлу мәселесі шешудің алғашқы қадамы болып табылады. Бұл қадамның теориялық негізі жоқ. Өрісті бөлу өнер қолданыстағы инженерлік дағдылар мен модельдеу тәжірибесіне байланысты. Айта кету керек, жетілмеген дискретті модель, егер әдістің барлық басқа кезеңдері дәл-дәлдікпен орындалса, есептеудің маңызды күнайларына әкеледі. Элементтің түрін, формасын және оның түйіндік нүктелерінің санын таңдау мәселесінің сипатына және қамтамасыз етілетін шешімнің дәлдігіне байланысты болады. Соңғы элементтердің негізгі пайдалануға арналған ұсыныстар болашақта тұжырымдалады. Мұнда айта кету керек, бастапқы құрылымды оның дискретті моделімен ауыстырған кезде олар құрылымның және оның моделінің мінез құлқында мүмкіндігінше көп сәйкестікті қамтамасыз етуге тырысады. Екіншіден қажетті функцияны жуықтау. Соңғы элементтер әдісінде негізгі белгісіз ретінде қалаған функцияның түйіндік мәндері және оның M ретті туындылары қабылданады. Мысалы, квазигармониялық теңдеумен 2M тең 2 сипатталған шекаралық есептердің шешу кезінде әр түйіндік нүктеде белгісіз ретінде анықталатын функцияның мәнін қабылдау қажетті. Белгісіздердің жалпы саны еркіндік дәрежелерінің санын анықтайды. Оған әр соңғы элементтің көлемінде қажетті функцияны анықтау дәлдігі, демек мәселені шешуші бүкіл саласы байланысты болады. Түйіндік белгісіздердің таңдағаннан кейін қалаған функциясының өзгеру заңын білдіретін полином құрылады. Фи, Z, Y және Z оның түйіндік белгісіздерінің мәндері соңғы элементтің көлемі бойынша болады. Алынған көп мүшелер функцияның және оның туындыларын қоса алғанда шешімнің барлық саласында үздіксіз қамтамасыз етуі тиіс. Көп мүшелердің әр қайсысында соңғы элементтің мөлшерін азайту кезінде олардың тұрақты мәндерге өтуін қамтамасыз ететін мүшелер болуы керек. Болашақта типтік соңғы элементтер үшін жуықтайтын көп мүшелерді құру мәселелері егжей-тегжейлі қарастырылады. Соңғы элемент әдісін тұжырымдау. Вариациялық тұжырым, Галеркин әдісі, салмақты қалдықтар әдісі, ең кіші квадраттар әдісі және тікелей әдіс. Шешуші теңдеулердің негізгі жүйесін алу. Жалпы жағдайда фи векторы белгісіз. Соңғы элементтердің вариациялық әдісінде шешуші теңдеулердің негізгі жүйесі алу алгоритмін f фи функционалдығын азайтуға негізделген және келесі кезеңдерден тұрады. Бірінші кезең f функционалдығын таңдау. Ол жеке соңғы элементтерге қатысты тиісті функционалдардың қосындысымен ұсынылады. Екінші кезең f-фи функционалдығын теңдеуіне жуықтайтын өрнекті алмастыру және f функционалына элементтік салымдар алу. Үшінші кезең f функциясының фи векторын азайту ол үшін теңдеулер жасалады. Егер өрнек дұрыс болса, онда өрнектерді соңғы элементтер бойынша жинақтау алгебралық теңдеулер жүйесіне әкеледі. Төртінші кезең белгісіз түйін мәндерінің векторын анықтауға мүмкіндік беретін жүйенің шешімі. Сызықтық шекаралық есептер үшін теңдеулер жүйесі. Оны шешу үшін әдетте Гаусс, Холлес,
біріктірілген градиенттер әдістері және кейде жүйенің өте жоғары тәртібімен итерациялық әдістер қолданылады. Сызықты емес шекаралық есептер үшін жүйе сызықты емес, өйткені матрицасы анықталатын белгісіз параметрлердің функциясы болып табылады. Алгебралық теңдеулердің сызықты емес жүйесі шешуде итерациялық әдістер қолданылады. Аймақтық мәселенің шығыс параметрлерін анықтау. Векторды фи табуға рұқсат берілген. Содан кейін тәуелділікті қолдана отырып, әр соңғы элемент үшін фи векторын анықтауға болады. Шеткі есептердің шешуге қызықтыруы мүмкін кернеулі деформацияланған күй компоненттері алынған өрнекті фи үшін саралау арқылы, немесе егер соңғысы фи векторының бөлігі болса, қажетті туындылардың түйіндік мәндері арқылы анықталады. Мәтелінің тұжырымы. Температураның таралуын жолақтан табу керек. Анықтайтын теңдеу Лаплас теңдеуі, Дирихле шарттары және де Нейман шарттары. Соңғы элементтің екі өлшемді әдісінің вариациялық тұжырымы шаршы сәуленің көмегімен екі өлшемді жылу өткізгіштік мәселесін қарастыруға болады. Сәуледегі температураның таралуын атап айтқанда А нүктесіндегі температураны табу қажет. Біз O, X, Y ғаламдық координаттар жүйесін қолданылатын соңғы элементтер әдісін вариациялық тұжырымдауды қолданамыз. Бұл жағдайда анықтайтын теңдеу Лаплас теңдеуі болып табылады. Шекара бөлігінде Дирихле шекаралық шарттары және шекараның қалған бөлігінде Нейманның шарттары берілген. Тапсырма D және S шекарасынан тұратын R жиынына анықталады. Яғни R тең D қосылған S. Вариациялық тәсілдің мәні. Қажетті функция T, X, Y, X кейбір функционалдығын азайтатын функциямен сәйкес келеді. Онда қалаған функцияның туындылары бар. Функционалдық бұл мәселені шешудің барлық аймағында белгісіз температура мәндерінен белгілі бір интеграл. Вариациялық тұжырым. Есептеудің көмегімен теңдеулерді қанағаттандыратын функцияны барынша азайтатын функциямен сәйкес келетінін көрсетуге болады. Екі өлшемді соңғы элементтер. Бұл тапсырма үшін сынақ функциялары яғни T, X, Y, егер олар үздіксіз болса, және алғашқы туындылары үздіксіз болса, рұқсат етіледі. Сонымен қатар, сынақ функциялары негізгі шекара жағдайларына сәйкес келуі керек. Нейманның шекаралық шарттары вариациялық тұжырымның табиғи салдары ретінде функционалдылықты азайтатын, функция үшін автоматты түрде орындалады және табиғи шекаралық шарттар болады. Айта кету керек, жобалау процесінде туындайтын көптеген тапсырмалар үшін вариациялық тұжырым белгілі. Мәселені шешу үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезең аймақты L соңғы элементтеріне бөлеміз. Әдетте бұл бөлу аймақтың триангуляциясы деп аталады, өйткені қарапайым элементтер көбінесе үшбұрыш болып табылады. Түйіндердің жалпы саны N болады.
дискреттеу сынақ функцияларына сәйкес келетін аймақ пен үздіксіз шарттарды функционалдылықты жазуға мүмкіндік береді. Мұндағы формуладағы x бұл теңдікпен анықталатын элементтік салым. Сынақ функцияларына жүктелген аймақ пен үздіксіздік шарттары функционалдылықты жазуға мүмкіндік береді. Элемент үлесін анықтау үшін әдеттегі элементті қарастырсақ, ол түйіндердің нөмірлерімен, түйіндердің координаталарымен сипатталады. Қажетті функцияны жуықтау. Сынақ функциясы t, x, y сызықтық таңдалады. Теңдеулер жүйесі жалғыз шешімге ие, өйткені оның коэффициенттерін анықтаушы нөлге тең емес. Сынақ функцияларының кеңістігін құру. Еркін элемент үшін бұл мысалда сынақ функциясы t, x, y сызықтық таңдалады. Осы тұрақтылықтарды анықтау үшін түйіндер үшін теңдеулер дәйекті түрде жасалады. Яғни I, G, M. TI тең A1 қосылған A2, XI қосылған A3, YI. TJ тең A1 қосылған A2, XJ және қосылған A3, YJ, TM тен A1 қосылған A2, XM қосылған A3, YM. Мұндағы TJ, TI және TM бұл дегеніміз T мәнінің I, J, M түйіндері. Теңдеулер жүйесі жалғыз шешімге ие. Өйткені оның коэффициенттерін анықтаушы нөлге тең емес. Қажетті функцияны жуықтау. Жүйені шеше отырып келесі өрнектерді аламыз. Яғни A2 және A3. Бұл өрнектегі AI тең XG YM алынған XM YG. BI тең YG алынған YM. Және де CI тең XM алынған XG. Бұл детерминант үшбұрыштың екі еселенген ауданына тең. Өйткені үшбұрыштың ауданы ешқашан нөлге тең болмайды. Содан кейін шешім A1, A2 және A3 жалғыз болады. Өрнектерді алмастыру A1, A2 және A3 бесінші теңдеуде негізгі функциялар арқылы келесі көріністерді береді. Өрнектерді ауыстыру негізгі функциялар арқылы келесі көріністерді береді. Барлық элементаралық салымдарды алмастыра отырып, теңдікпен берілген функционалды барлық тораптың мәндерінің функционалына түрлендіре аламыз. Мұнда түйіндік параметрлер айналымы ретінде қарастырылады. Олардың мәні анықталуы керек. Минимум шарттары
шешуші теңдеулердің негізгі жүйесін алу, функционалдыққа кіретін туындыларды аламыз. Оларды қарапайым салым үшін өрнекке ауыстырамыз. Минимум шарты келесі түрде жазылуы мүмкін. Егер элементтің түйіндері I, J және M сәйкесінше P, Q және R ғаламдық жүйесінде сандар болса, онда TP бойынша саралау өрнекке келеді. Теңдікпен анықталған элементарлық теңдеулер компоненттерінің бірлестігі түйіндер арқылы біріктіру деп аталады. Бұл біріктіру теңдеулер жүйесін алуға мүмкіндік береді. Оның шешімі бізге жылдамдықтың түйіндік мәндерін береді. Әр жылу температурасы бойынша туынды анықтаймыз. Бұл өрнек соңғы элемент әдісінің үш кезеңінің мәнін анықтайды. Элементті біріктіру процедурасын қарастырсақ, оның элементінің жалпы жүйелік теңдеуге үлесін анықтауға болады. Алынған өрнектерді бұл слайдта көрсетілген өрнектерге алмастырамыз. Мұндағы К дегеніміз элементтің қаттылық матрицасы. Бұл жағдайда біріктіру процедурасы келесідей жазуға болады. Бұл процедураны да слайдтағы өрнектен көре аласыздар. Мұндағы К элементтер жүйесінің қаттылық матрицасы. Теңдеу шекаралық шарттарды ескергеннен кейін лау жүйелерін шешудің стандартты әдістерінің бірімен немесе бірізді алып тастаумен шешілуі мүмкін. Осылайша соңғы элементтер әдісінің вариациялық тұжырымы соңғы элементтер әдісінің жүйелік теңдеуін алуға мүмкіндік береді. Вариативті тұжырымдау соңғы элемент әдісі жүйелік теңдеуді алуға мүмкіндік береді. Соңғы элемент әдісі қаттылық матрицасы, яғни K, таспа құрылымының типтік сирек матрицасы болып табылады. Мәселені шешуге дайындық соңғы элемент әдісі мыналарды қажет етеді. Біріншіден аймақты және үшбұрыштарды бөлеміз, яғни жалпы жағдайда бұл кез келген көп бұрыш болуы мүмкін. Екіншіден шыңдарды қаттылық матрицасы таспа құрылымына ие болатындай етіп қайта нөмірлейміз. Таспаның ені көрші шыңдардың нөмірлері арасында ең үлкен айырмашылықпен анықталады. Түйінге бірнеше параметр сәйкес келетін жағдайлар үшін, мысалы матрицаның жарты шарының эрметикалық элементтерінде К, мұндағы А жүйенің кез келген элементтерінің
түйінің ең кіші және ең үлкен сандарын арасындағы максималды айырмашылық. Үшінші тиісті интегралды есептейміз. Егер элементтің әр үш бұрышында қалыпқа келтірілген координаталар қолдансақ, бұл өте қолайлы болады. Мұналарды атап өтсек, қарапайым элемент К үш бұрышы. Еркіндік дәрежелердің саны үш бұрыштың үш шыңымен анықталады. Интерполяциялық функциялардың кеңістігі көп мүшелердің кеңістігі, яғни триплет үш бұрышты соңғы элемент деп аталады. Соңғы элемент әдісі мәселені шешу. Бірінші аймақты соңғы элементтерге бөлеміз. Екіншіден шыңдарды қаттылық матрицасы таспа құрылымына ие болатында етіп қайта нөмірлейміз. Таспаның ені көрші шыңдардың нөмірлері арасындағы ең үлкен алшақпен анықталады. Және үшіншіден тиісті элемент жарналарын есептейміз. Қорытындылар. Біріншіден, мәселенің бастапқы деректері ретінде шешім аймағы, жиек жағдайлары, материалдың қасиеттері қолданылады. Екіншіден, таңдалған соңғы элементтің негізінде дискретті модель жасалады. Үшіншіден, әрбір соңғы элемент үшін қаттылық матрицасы түйіндік жүктеме векторы есептеледі. Төртіншіден, көрсетілген матрицалар мен векторлар жүйелі қаттылық матрицасына және жүктеме векторымен біріктіріледі. Нәтижесінде соңғы элементтер әдісінің негізгі теңдеуін аламыз. Және бесіншіден, сызықтық алгебралық теңдеулер жүйесі шешіліп, температураның түйіндік мәндерінің векторы анықталады. Бақылау сұрақтары. Дискреттеу кезеңі, қажетті функцияны жақындату кезеңі және алгебралау кезеңі. Өзіндік жұмысқа арналған бақылау сұрақтары, тапсырмаларының тақырыптары. Бірінші соңғы элемент әдісінің негізгі кезеңдері. Екінші микромодельдеу, аймақтық тапсырмалардың жалпы тұжырымы. Үшінші макро және микро деңгейлі объектілердің жуық модельдерін құру. Төртінші соңғы элементтердің екі өлшемді әдісінің вариациялық тұжырымы. Бесінші соңғы элемент әдісінің алгоритмі. Алтыншы соңғы элемент әдісінің артықшылықтары мен кемшіліктері.
әдебиетті тізімі. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.